Бүкіл европалық мәдениетте соңғы могикан деген атақ бар. Сол айтқандай, Кенен сонау Біржан сал, Ақан сері сияқты әрі әнші, әрі ақын жаралған адамдардың ең соңғысы деуге болады. Талай әнші, талай домбырамен айтушы, өлеңші болар әлі де. Дегенменен бір дәуірдің, даже бір дәуір дегенде бір ғасырдың ішінде қазақтың, қазақ халқының ән күйін, ақындығын, соның ішінде ең асылын мына бізге мұра етіп қалдырған ұлы адамдардың, ұлы таланттардың біреуі осы Кенен.